Ассаламу алейкум, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Бауыржан Бақытбекұлы. Премьер-министр Астананың шеткі аймақтарында тұратын жұртшылықтың жағдайымен танысты. Дәлірек айтсақ, елбасы жүктеген қазақстандықтардың тұрмыс сапасын жақсарту міндеті бойынша жергілікті атқарушы органдардың атқарып жатқан жұмыстарын пысықтады. Асқар Мамин басқалаға жақын маңда орналасқан елді мекендерде жеке-жеке болып, әлеуметтік және көлік инфрақұрылымын жаңғырту үдерісін тексерді. Пригородный тұрғын үй кешенде Астана әкімі Бақыт Сұлтанов елорданы дамытудың 2023 жылға дейінгі кешенді жоспарын іске асыру барысы туралы баяндады. Сосын қаланың жекелеген аудандарын орталықпен біріктіретін жеңіл рейсті көлік жолын салу мәселесі қаралды. Қала басшысы ескі саяжайларды бұзу, муниципалды тұрғын үйлер салып, көп балалы және мұқтаж отбасыларды баспанамен қамтамасыз ету үшін аумақтарды кеңейтуге мүмкіндік беретіндігін айтып өтті. Бұдан кейін үкімет басшысы елорда мен Ақмола облысының шектесетін тұсында тұратын халықтың тұрғын үй жайымен танысты. Ақмола облысының әкімі Мәлік Мырзалин Қараөткел ауылын Астана қаласына қосу процесі, Қоянды кентін дамыту және Целиноград ауданы бойынша әлеуметтік экономикалық дамудың кешенді жоспарын іске асыру жөнінде баяндады. Мұнда да су тасқынына төтеп беретін бөгет салу және Елинка кентінен шығыс жаққа қарай орналасқан жеке тұрғын үйлерге инженерлік желілер өткізу секілді мәселелер талқыланды. Бұдан бөлек үкімет басшысы Байқоңыр ауданындағы өндіріс алабын аралады, онда оған білім беру саласының бүгінгі аяқалысы баяндалды. Сонымен қатар осы аудандағы жол көлік инфрақұрылымын дамыту, бірқатар көшені кеңейту және инженерлік коммуникациялық желілер өткізу мәселелері қаралды. Бұдан кейін премьер-министр Қоянды ауылында болып тұрғындардың тұрмысымен танысты, жұмыс сапарының қорытындысы бойынша Астана және Ақмола облысының әкімдеріне сосын тиісті министрліктерге бірқатар нақты тапсырма берді. Мүмкіндігі шектеулі баланы тәрбиелеу оңай шаруа емес, ал ата-анасының да денсаулығының да ақау болса, бұл өте қиын дейді. Көкшетаудағы Зағиптар қоғамы филиалының директоры Мария Тәңірбергенова. Оның айтуынша аймақта 1200 зағип жан бар. Олар әлеуметтік жағынан қолдауға өте мұқтаж. Жәрдемақыны көтерумен қатар қоғам да оларға жатырқамай қараса дейді. Мүмкіндігі шектеулі жандарды бейімдеу орталығының өкілі. По уходу за детьми инвалидами. Мүгедек баланы тәрбиелеп отырған адамға бұрын 30 000 теңге жәрдемақы берілетін. Қазір нақты қанша екенін білмейді екенмін. Алайда 30%-ке көтеретін болса, бұл едәуір көмек болады. Мәселен, зағип баланы алсақ, оны кәдімгі мектепте оқыта алмайды. Үйден оқыту керек. Оның да өзіндік шығындары бар. Сондықтан жәрдемақы көбейсе, өте жақсы болар еді. Ал Атырауда жергілікті кәсіпорындар мүмкіндігі шектеулі жандарды көптеп жұмысқа қабылдай бастады. Қазір облыс орталығында 10300-дей мүгедек тіркеуде тұр. Олардың 3500-ға жуығы жұмысқа қабілетті. Қазір осы тұрғындардың арасынан іс қылам деп ниет білдіргендеріне жергілікті атқару органдары мен кәсіпорындар қол ұшын созып жатыр. Медициналық құралдар шығаратын зауыт индустриалдық бағдарламаның аймақтағы алғашқы қарлығаштарының бірі. Мұнда медициналық шприцтердің 5-6 түрі, медициналық қолғаптар, инфузиялық ерітінділерді қан тамырына құятын түтікшелерді шығарылады. Екінші топ мүгедегі Лариса Степанованың жұмысқа қабылданған алғашқы аптасы сәтті басталды. Алғашында маған біраз қиындау болды. Қазір үйрендім. Жұмысым ұнайды. Өзіме жүктелген міндетті атқарып жатырмын. Еңбекке деген құлшынысым зор. Зауытта қазір 150 адам 3 ауысыммен еңбек етіп жатыр. Кәсіпорын басшылығы өз мамандарының 10-15%-ын мүмкіндігі шектеулі жандардан алып, әлеуметтік қамқорлық жасауда. Енді ол қазір ол адамдарды біз алмасақ, тағы біреу алмаса, олар енді жұмыссыз қалады. Олар семья сұрау керек, жұмыс жасау керек, сондықтан да біздер қазір өздерінің келісімдерімен үйлесетін жұмыстарына қарай осындай набор жасап жатырмыз. Адамдар өздеріне үйлескен жұмыстарына байланысты цехтарға бөліп қоюдамыз. Іштен оларға жаңа түскі ас береміз, киіммен қамтимыз. Бұл кәсіпорын ашылғалы бері мүгедек жандарды өз қатарына тартқан болатын. Екінші топтағы мүгедек Жанар Мұхтарқызы зауытта зертханашы болып 2014 жылдан бері жемісті еңбек етіп келе жатыр. 6 күндік болса, маған 5 күндік жеңілдік берген. Жаман емес, өзім жасаған 5 жыл уақыт болды. Ауырып қалған жағдайда маған жағдай жасайды. Мысалы, сатын береді. Сол өзім додырға ай сайын, 6 ай сайын өзіміз емделетін курсымыз бар. Соған жіберіп тұрады. Жылдың басынан осы 1 наурызға дейін бөлімге жолыққан жұмыс жасайым деп ниет білдірген мүмкіндік шектеулі жандардың саны 89. Олардың ішінде жұмыспен қамтудың белсенді шараларымен қамтылғаны 62 адам. Яғни тұрақты жұмысқа,
қоғамдық жұмысқа жастар практикасына орналастырылып отыр. Бір ғана шприц зауыты, егер қолынан іс келсе, тағы 15 мүмкіндігі шектеулі азаматты жұмыспен қамтымақ ниетте. Қазір аудандардағы мекемелер де өз жұмысшыларының бірден 10%-на дейін мүгедектерден алуға қамданып жатыр. Өйткені мүмкіндігі шектеулі жандар екі қолына бір көрек табылса, шамасы келетін жұмыстың бәрін істеуге даяр. Бекен Али Рахым, Темірлан Султанғазы, Жандос Рахметтулин, Атырау, хабар 24. Павлодар облысындағы өндірісте жұмысшы опат болды. Қайтыс болған 33 жастағы азамат 6-шы разрядты электрик. Еңбек инспекторларының хабарлауынша оқиға Қазақстан электролиз зауытында болған. Бірақ неден қалай болғаны әлі нақтыланып жатыр. Дәрігерлер зауытқа дереу жеткенімен азаматтың өмірін ажалдан арашалап қала алмады. Қазір тергеу жүріп жатыр. Мамандардың айтуынша бұл кәсіпорында адам өлі соңғы рет 10 жыл бұрын тіркелген. Жалпы облыстың өндіріс орындарында жыл басынан бері 30 қайғылы оқиға болған. Екі дерек жұмысшы өлімімен аяқталды. Это произошло сегодня в 9:50 утра. Алдын-ала болжам бойынша жұмысшының үстіне құрал-жабдық арбасы құлаған. Оқ жағдайдың нақты себебі алдағы 10 жұмыс күні ішінде анықталмақ. Қазіргі уақытта еңбек инспекторлары тиісті шараларды қолға алды. Канада билігі Қытайлық Huawei компаниясының топ-менеджері Мэн Ван Шоуды Ақшқа бермек. Ол осыдан 3 ай бұрын Ванкуверде тұтқындалып, кейін кепілмен босатылған еді. Канаданың әділет министрлігінің мәліметінше, Мэн Ван Шоуды экстрадициялауға дәлел жеткілікті. Ал күдіктінің адвокаттары оның кінәсіздігін айтып, бұл істе саяси астар барын алға тартып отыр. Оттаваның бұл шешіміне ресми Бейжіңде қынжылыс білдірді. АқШ Мэн Ван Шоуға қаржылық алаяқтыққа барып, Иранға салған санкция талаптарын бұзды деген айып тағуда, сондай-ақ оның арнайы бөлімшесі өндірістік тыңшылықпен айналысты деген күдік бар. Хорватияда журналистер биліктен сөз бостандығын қорғауды талап етіп шеру өткізді. Бақ өкілдері шаһар орталығына жиналып, үкіметке 8 талап қойды. Олардың арасында сот арқылы қысым жасауды тоқтату, сапалы ақпарат құралдарын қолдау, кей заңдарды өзгерту сынды шарттар бар. Бақ өкілдерінің айтуынша, қазір мемлекеттік органдар тарапынан журналистік сынға қысым көрсету кеңінен белең алған. Ал билік елде сөз бостандығына еш қауіп жоқ деп жайбарақат отыр. Өз елімізде солтүстік қазақстандық Александра Кондратова өз туындыларының денін көмекке мұқтаж жандарға арнапты. Қаламы қарымды. Соңғы 7-8 жылдың жүзінде 70-тен астам материал дайындаған. Сөйткен еңбегі зая кеткен жоқ. Жақында республикалық қайырымдылық керуені байқауына қатысып, жүлделі болды. Саша, что следующий номер ты приготовишь? Я думаю, надо написать про Адлета. Они с семьей вернулись из Швейцарии. Некоторое время будут здесь, но сбор средств продолжается, потому что... Жаста болса, көмекке мұқтаж жандардың мәселелерінің шешілуіне атсалысып жүрген Александра Кондратова бүгінде қаламы қарымды журналистердің бірі. Облыстық газетте 2012 жылдан бері еңбек етіп келеді. Сол кезден бастап, өмірдің қиын жағдайына тап болып, көмек сұрап келген жандар жайында бірталай мақала жазған. Оның басым бөлігі оң шешімін тапты. Важно помогать, потому что... Қолдан келіп жатса, неге көмектеспеске? Өйткені бәріміз пендеміз ғой. Оның үстіне қиындық әркімнің басына аяғасты келуі мүмкін. Сондықтан әркез жақсылық жасауға тырысамын. Ал мақалаларымнан кейін айтарлықтай нәтиже болып жатса, мен үшін ең бастысы осы. Александра Кондратованың алғашқы мақалаларының бірі Карина Хайруддинова жайында болды. Сол кезде 6 жасар қыз балаға ауыр дертінен айығу үшін Германияда операция жасату қажет еді. Алайда ата-анасының қаражаты жетпеген соң олар газет редакциясынан көмек сұраған. Қызым ол кезде эпилепсияға шалдығып, күніне 140 рет есінен танып қалатын. Ал операция жасату үшін бізге шамамен 10 миллион теңгедей қаражат қажет болды. Ол кезде әлеуметтік желі бүгінгідей дамымаған еді. Сондықтан редакцияға барып көмек сұрадық. Нәтижесінде қажетті ақшаны дер кезінде жинадық. Ал Александра болса, біз жайында газеттің әр шығарылымында мақала жазып тұрды. Ал наурыз айының ортасында анасы Каринаны енді Ресейдің Қорған қаласына апарды. Өйткені баланың аяғы мен қолына тағы да операция жасату қажет. Самат Қайырденұлы, Руслан Алиев, Петропавл, хабар 24. Алғыс айту күні шет жұрттағы қандастар үшін жақсы таныс. Қиын қыстау кезеңде қазақ халқының көрсеткен қамқорлығы мен мейірімі өзгеге үлгі.
Анадолу елінде өткен мерекелік шараға жиналғандар осындай пікір айтты. Олар бұл күн ортақ тарихқа деген үлкен құрметтің белгісі деп есептейді. Түркиядағы тілшіміз Меруерт Қанағат сөз алады. Түбір түркі жұрты, соның ішінде месхет түрктер атынан кеңпелді қазақ жұртына алғысым шексіз. Себебі тоталитарлық режим салдарынан Қазақстанға көшкен ата-бабаларыма қазақ халқы пана бола білді. Түркия Республикасының президентінің бас кеңесшісі, осы елде өмір сүретін месхет түрктерінің өкілі Ялчын Топчы, Анкарада алғыс күніне орай өткен шарада осылай дейді. Оның айтуынша, төрткөл дүниедегі месхет түріктері ұлтаралық бірліктің орталығы Астанада бас қосып, алғыс тойын ұйымдастыруы керек. Қазақстан халқына. Қазақ халқына месхет түріктері және жек өзімнің атынан мыңда бір алғыс айтам. Алғыс айту күні алдағы уақытта түркі тілдес халықтар арасында кеңінен аталып өтуіне тілектеспін. Бұдан кейінгі жылдарда шартарапта өмір сүретін месхет түріктері Қазақстанда өмір сүретін 130 ұлт өкілімен қазақ халқына алғысын білдіру үшін бас қосуына тілектеспін. Бұл ұсынысты алдағы уақытта жүзеге асыру үшін бар күш жігерімді жұмсауға дайынмын. Елші Абзал Сапарбекұлы елбасының ұстанымымыз татулық пен тыныштық. Ұранымыз береке мен бірлік деген сөзі бұл күннің ұраны іспеттес екендігін атап өтті. Ол 20-шы ғасырдың басында қазақ бауырларына құшақ ашқан түрік үкіметімен халқына алғысын білдірді. Қазіргі таңда Түркияда 20 мыңнан астам қандастарымыз өмір сүреді. 1930 жылдары көшкен отандастарымыз бүгінде елдің әлеуметтік, саяси және экономикалық өмірінде маңызды рөл атқарып отыр. Осы жылдары қазақ халқына қамқор бола білген түрік халқына алғыс айтамын. Сондай-ақ шара барысында белгілі публицист Сағат Әшімбаевтың әдеби сын мақалалар және жазушы Шербану Бейсенованың бір махаббат баяны сөзгенің соңғы күндері Бозоқ аруы атты түрік тіліне аударылған туындыларының тұсаукесер рәсімі өтті. Кітаптарды түрік тіліне аударған түркітанушы Джемиле Кынаджы, ол қазақ әдебиеті жөніндегі 6 кітаптың авторы. Оның екеуін өзі жазса, 4 кітапты түрік тіліне аударған. Қазақ әдебиеті туралы жұмыстарым, зерттеулерім бәрі қазақ әйелдері туралы зерттеулер болды. Сол себепті Шербану Бейсенованы оқыған кезде оның да әйелдерге, түрік әйеліне және қазақ әйелдеріне тоқтағанын көрдім. Жазған повестерінде, жазған романдарында. Сол себепті мана қызық көрінді. Жиын соңында жиылған көпшілікке кітаптар таратылып, авторлар қолтаңба берді. Мерекелік кеш Түркістан облысынан келген өнерпаздардың концертіне ұласты. Меруерт Қанағат, хабар 24. Түркия Анкарадан. Ал грузиндер бүгін аналар күнін тойлап жатыр. Биыл 28-ші рет ұйымдастырылған мерекенің мәні не? Келесі сюжеттен көрейік. Бұл күні Грузияда ешбір ана гүлсіз қалмайды. Әсіресе мынадай ерекше тәсілмен жиналған гүл шоқтары тұрғындар арасында сұранысқа ие. Сондықтан сатушылардың жұмысы таңқалаң бере басталып кетеді. Ал мерекеде ана атанған қыз-келіншектердің қуанышы еселене түседі. Мәселен, бұл күні Грузияда 12 сәби дүниеге келген. Аналар қауымын құттықтаймын. Біздің перзентханада бүгін 3 сәби дүниеге келді. Барлығының жағдайы жақсы. Аналардың барлығы бақытты, ал сәбилердің денсаулығы мықты болсын. Аналар күнін Грузияда 1991 жылы президент бұйрығымен бекітілген. Болашақта бұл мереке халықаралық әйелдер күнін алмастырады деген болжам айтылған. Алайда іс жүзінде олай болмай шықты. Сондықтан Грузияның қыз-келіншектері көктемді екі мерекемен қарсы алады. Хочу поздравить всех мам, которые уже... Сүрлеуі көп, соқпақ жолдың талайымен жүріп өткен аналарды құттықтағым келеді. Әрине, барлығымыз пендеміз. Дегенмен, ананың балаға, ал баланың анаға деген махаббаты өте күшті. Міне, гүл сатып алдық, құттықтауға бары жатырмыз. Өте маңызды күн. Аналарға бақыт, қуаныш тілеймін. Балалармен және отбасымен бақытты ғұмыр кешсін. Аналар күні отбасылық мейрам. Бұл күні мерекелік дастархан басына ең жақын адамдар ғана жиналады. Ал барлық тілектер мен құттықтаулар бір ғана адамға, анаға арналады. Нұршапағат Несіпбаев, Шалвас Урамишвили, хабар 24, Грузиядан. Әзірге айтарымыз осы, эфирде қайта жүздескенше.